аймақтары Қорғас арқылы Жібек жолы бойымен, осындай атаумен Қазанның 22-27 аралығында Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығының аумағында тұңғыш Қазақстан-Қытай сауда жәрмеңкесі өтеді. Бұл туралы бүгін Алматыда ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында айтылды. Шараны өткізуге атсалысатын ұйымдастырушылардың айтуынша, жәрмеңкеде Су Синь, Цянь-Юань және Джунке атты үш сауда орталығы жұмыс істейді. Таңертеңгі 9-дан кешкі 9-ға дейін 500-ден аса қытайлық компания ірілі-ұсақты тауарларын көпшілікке ұсынады. Бір ескерері, жәрмеңкеде тауар бағалары үрімжімен салыстырғанда төмен болады. Жәрмеңкеге қолында шетелдік паспорты бар Қазақстан азаматтары мен елде заңды түрде тұрып жатқан өзге мемлекеттердің өкілдері бара алады. Визаны рәсімдеудің қажеті жоқ. Қорғас шекара орталығының Қытай бөлігінде 30 тәулікке дейін жүруге рұқсат. Жәрмеңкеден алынатын тауардың сомасы 1500 еуродан және жан басына салмағы 50 келеден аспаса баж салығы салынбайды. Адамдарды жәрмеңкеге жеткізу жағын біздің компания мойнына алып отыр. Алматы 1 алтын көл бағытымен жүретін нөмірі 393 пойыз осынан кешкі сағат 23:15-те, ал 20:45-те кері қайтады. Жол 8 сағаттай. Барып кел билеті құны 2000 теңге. Пойыздан кейін арнайы автобус жәрмеңкеге жеткізеді.